Шымкентте 400-ге жуық жұмысшы жалақыларын ала алмай жүр. Мердігерлер көп қабатты үйді тұрғызған құрылысшылардың еңбек ағысын 4 айдан бері төлемеген. Осы уақытқа дейін құрғақ уәдеге тойдырып келген жауаптылар соңғы күндері тіпті телефон тұтқасын көтеруді де қойған. Нәпақасыз жүрген құрылысшылар әбден қарызға белседен батқандарын айтып ашынады. Тақырыпты толығырақ Айдана Дүйсенбаева тарқатады. Бұл Шымкенттегі Бозарық шағын ауданындағы жаңадан бой көтеріп жатқан тұрғын үйлер. Мұндағы құрылысшылардан бастап күзетшілеріне дейін мазасы кеткеніне біршама уақыт болған. Себебі әр 10 күн сайын беріп тұратын боп келіскен жалақыларын 4 айдан бері алмапты. Кейбірі тіпті 1,5 жылдық нәпақасын даулап жүр. Мемлекеттік тапсырысты ұтып алған мердігер жұмысты қосалқы компанияға берсе керек. Жұмысшыларды айлап жылдап зарықтырып жүргендер де солар. Мен өз басымда 70 адамым бар, мысалы, 70 адамым 70 жағынан айтқан кезде біреуінің үйінде тажы наны жоқ, кредиттерін төлелмеді, кредиттерін үстіне пенясы жүріп атыр, мысалы, да, оның бәрін ертең бізге фирма төліп бермейді ғой, біз талап етіп атқанымыз, еңбек ақымызды берсін, біздің балдарға сол ақшаны таратып берейік біз, мысалы. Аш отыр ғой, мысалы, да, өшерде жүр, жатыр өшерде көпсі, үйлеріне қайта алмай, жол көрулері жоқ, мысалы. Сөзін ашығын айтқанда кімден жасырамыз оны? Жол көрулері жоқ бұл жерде қайтатын. Бұл шебердің ырын жырын отқаным уже 2 жылдан асты, әкімшілікті бәрі істеді, әкімшілікке тастады қағазды, прокуратура тастап кетті қағазды, құрылыс бөлімін тастап кетті қағазды, бәрін ескертіп шықтық. Болмаса сіздерге осы жүгіндік лай жоқ, көмек теріп қалады. Бұл біз кірпіштерін бұзсақ болады, жаңағы басқа турбаларын бұзап кетсек болады, соларға, соған кеп тұрмыз, дақап тұрмыз, шын айтқан, шын айтқан бар ғой. Мердігер компания 29 көп қабатты үйдің құрылысын жүргіземіз деп қалалық құрылыс басқармасымен келісім шарт жасасқан. Алайда алғашқылары өткен жылдың соңында аяқталуы тиіс болыпты. Бірақ созбаққа салынған құрылыс жұмыстарында кемгетіктер шыққан. Нәтижесінде мердігерге айыппұл салынып, іс сотқа дейін жеткен. Бірақ қос тарап сотта бітімгершілікке келіп, олқылықтарды осы айдың 10-ына дейін жоюды тапсырыпты. Бізге бағанағы өткізген орындалған актілерде жұмыс түрлері көрсетіледі. Осындай жұмыс жасады деген сияқты, мысалы кірпіш қалады, терезе қойды деген сияқты. Біз осы жерге келіп аралау барысында анықталады. Кірпіш сапасыз қаланады, терезе бағанағы. Иә, зазорлар көп болып кетеді мысалы. Оған біз ресми түрде отказ беріп, сенің мына орындалған жұмыстарыңда осындай кемшіліктер бар, соның бәрін мына уақытқа дейін реттес, сол кезде бағанағы саған төлем жүргізілетін болады деп хабарлады. Ал Алматы қалалық мәслихатының депутаты әрі мердігер компания басшысы Ералы Сауранбаевтың өзіне де жұмыс орнына да бірнеше рет телефон соғып жауап ала алмадық. Ал Шымкент қалалық еңбек инспекциясының басшысы жұмысшылар тарапынан түскен шағымдарды Алматы мен Қонаев қаласындағы әріптестеріне жіберетін болды. Еңбек кодексі бойынша ол ауызша келісімдердің барлығы, ауызша келісті де ол сол жұмысқа түскен күннен бастап еңбек қатынастары туындады деген есепті білдіреді. Сондықтан жаңағы жұмыс қызметкерлерінің арасында осы соңғы айлықтарын алған жөнінде түбіртектер түскен екен компанияның атынан. Сол үшін осы түбіртектерді бізге арыздың қазір формаларын беріп кеттік, сол арасында тіркеп бізге қарап жібереді. Сондықтан жаңа 2-3 компанияда Шымкент қаласында тіркелмеген дедім ғой, бірақ ол еңбек инспекциялары бәрі бір біріне мысалы қарым қатынаста жұмыс істейді, сол үшін біз жаңа тіркелген жеріне жолдаймыз. Бұдан өзге қарапайым жұмысшыларды зарқақсатып жүрген мердігердің мәселесіне қатысты прокуратураға шағым түскен, сондықтан әкімдіктен бастап құзырлы органдардың барлығы жіті айналса деген талап тілектері бар. Айдана Дүйсенбаева, Нұрболат Әмір, Түркістан 24.